Черкес консилиумыз күн яхшы болсын баалар радио тыңлаучылар. Эфирде республикалык радиодун Ногай бөлүгү. Микрофондун алдында Алимат Матакаева. Берем соңу хабарларды. Россия Федерациясының президенті Владимир Путин Қараша Черкес Республикасының басшысы Рашид Семрезовты ем жұртымыздың яшаушыларын ұлы еңу күнімен құтлады. Құтлау хатында бұлай айтылады. Сізді еңу күнімен құтлаймын. 1945 жылдың 9-шы құралайы өмірлерге тарихта біздің халықтың бірлігінің ем беріклігінің шаты болып қалақ. Біздің борышымыз сол аталардың, атайлардың батырлықтары ақында ескерулерді есімізде берік тұтпаға. Аталыққа алалықты сақламаға. Бүгінде сол батырлардың немерелері Россияды қоршалайлар. Сізге саулықты емгетімісілерді сағынаман деп айтылады Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің иверген құтылау қатында. Түнеуін Қараша Черкес Республикасының бас қаласы Черкесіктің орта майданында еңу күніне аталған икон парад озды. Еңудің 78 жылдығына деп қарарланған амалламада әскер бүліклердің әскершілер қатынастылар. Икон емгер асықлы байрамда Қараша Черкес Республикасының басшысы Рашид Семрезов, ұлы аталық қауасының ветеранлары ем қатынасушылары, правительстаның ағзалары, әскершілік операцияның қатынасушылары, ямағатшылық ем ясевқа бірігулердің ағзалары ортақшылық еттілер. Митингтің алдында Қараша Черкес Республикасының комиссары Сергей Белобородов Рашид Семрезовқа әскершілік бүліклердің әзірлігі ақында білдірді. Регионның басшысы барды иылғанларды эмпаратының қатынасушыларын саламлады, ем құтылау сөздерін қаратты. Сондай болып, қауға майданларында янларын берген әскершілердің естеліклеріне деп сый берділер. Сөз айтқандарының санында СВО-ның қатынасушысы Николай Федосенков, әскершілік патриотлық орталығының тербеланушысы Тимур Конов болдылар. Астында туған елдің топырағы ятады, қан сорпалы ерегімнің басында сенің сезім алтеректей атады. Ай ай атам сенен қалған елімді, ай астында қайдай ерлер көтерер. Ай ай атам сенен қалған халқымға, ай қас мұтып қайсы янлар дем берер. Ай ай атам сенен қалған халқымға, мұтып қайсы янлар дембе. Ай ай атам сенен қалған дүния ақтарылып йорығыман барады. Ай ай атам сенен қалған ноғайым қайсылардың қолларында қалады. Янлар
Ұлы аталық қауғадың 78-ші еллығына аталған амаламалар өмірлік даңқының оты мемориалына шешеке байламларын салуымын бардырылды. Онда Қараша Шеркеш Республикасының парламентінің тамадасы Александр Иванов, республиканың премьер-министр Мұрат Аргунов, башының эмправительствоның администрациясының иконы Мұрат Озов, Черкес қаласының мэры Алексей Баскаев, правительство ағзалары қатынастылар. Bizim ikon bulmağın yurtımızdan ұлы аталық қауғасына 46 мың адем атланған. Олардың яртысынан көбісі артына қайтпағандар. Совет әскерінің еңулері түрлі құралдардың неше бір арқа адемлерін біріктіріп, дүниялық тарихында икон орынды тұтқан. Бүгін біз батырлардың несіліне икон мүсіреуді білдіреміз. Олар бізге яшамаға, бала өстірмеге, әрекет шекпеге амал бергендер. Есімізде. Батыр несілдің еткен батырлығын еш ұмытпайықпыз, деп жазады Рашид Темрезов өзінің официалды бетінде. Ұлы аталық қауғасында еңу күннің алдында Қараша Шеркеш Республикасының басшысымен түзілген бірлік штабы әскершілерге кезулі гуманитарлық үй берді. Үйдің ішінде су, емісілер, тамағазық продуктылар, зиапетлер. Сонымен біргесіне республиканың оқу отанларының оқушылары әскершілерге құтлау хатларын да бергендер. Әскершілер сауғаларды заманымен еңу күніне алғандар. Озған емада құралайының алтысында бізім дүртімізға Құбыла Осетиядан икон елшілік келген еді. Оны республиканың президенті Алан Гагулов башылады. Қараша Шеркеш республиканың башысы Рашид Семрезов бұйыл бұйсынмасылығының 15 елін белгілейтаған Құбыла Осетияды бізім халқылар қардаш регион деп санайтаған ақында білдірді. Бізім регионлар ара түзілген тарихлық, мәдениет, экономикалық байланыслар қатынасудың шарты болады деп белгіледі Рашид Семрезов. Ол Алан Гагуловке қардаш халықлар ара достық айқасларды біркітуге кіргізген үлесі үшін мүсіреуін білдірді. Соң қонақлар бізім республиканың басшылығынан түзілген елшілікпен біргесіне Хоста Хетагуров атлы юртқа кие Георгий Победоносецке аталған байрамларды ортақшылығы тілер. Елшіліктің ағзалары бұл ауылдан шыққан әскершілердің естелігіне шешеке байламларында салдылар. Аслан Гаглов Қараша Шеркеш Республикасының яшаушыларын ұлы еңудің байрамымен құттылады.
Радио беруімізді бардырамыз. Бали олдасылар, язушы әм журналист Солтахан Аджиковтың аты әдебиет сүйушілерге Ару әм РТ-ден белгілі. Оның көплеген ентіқлар шыққанлар, газеталардың бетлерінде көплеген шығармалар да баспаланғанлар. Оның язатаған тілі бай әм шебер, қалемі өткір. Бұны бізге шығармалардың бірісін өзі оқып естіреді. Микрофонның алдында Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы журналисті Солтахан Аким Олы Аджиков. Жөлекей редакцияда құлық еткен. Айт күйттеп редакция тамадасының орын басары құлығын жүрткен. Әуелгідегі құлық алаты қара қарандашы енді де төз күсесінде сақланады. Жөлекеймін мен бір заманда құлық еткенмін. Оның Алла Тала берген мұқилы ұялшағылығын бірнеше ауылдасларым икрамлы, тербиялы қылығы деп санайдылар. Құлығының ұзын жолында ол жоғары белгілі сауғаларға тиісілі болмаған. Кенемде бірнеше сауғалары бар. Ақылыман туғыл тіс білеклерімен алған. «Ух! Дережелі құлық еді редакцияда ауылығым» деп ескермеге сүйеді Елекей. Ем қара қарындашын төз күсесінен шығарады. Сөйтіп қолындағы редакторлық қарындашын аясында пышақтай оңлайды да, авады қашылаш-қашылаш жеткішілайды. Хух, біне сөйтіп жазушылардың мақалаларын, шайырлардың жаттауларын сызғышылай таң едік. Сондайда ықтияр берілген еді. Ух, әссей, мақала менің қолыма түсе, оның тұрсылдауық бақтысы менің қолымда еді ау. Сүйсем мақаладың қақ жартысын сызғышылаймын. Сүйсем айтпаға да ұят. Бұрдымды сүртіп тасламаға да боламын. Хух, ықтияр берілген еді. Мен қолымда еді. Ух, енді Жөлекей пенсияда. Кенемде ресторанда құлық етеді. Йо, қазаншы туыл, швейцар. Адемлер ресторанның қалын сүсе есігін ашқанла жоқ. Елекей мен расадылар. Құлық орында ол тамам сүслі генерал ғаусас. Неге десеңіз, құлық киімі сондай. Көк бұздай ұстанында ян баслатып, ұзын бойына сары оқадан жолақлар, лампаслар тігілгендер. Апелек-шепелек картузы да сары оқалы өрілген өрмемен жарастырылған. Хух! Бәпшіңді сүртіңіз, шляпаларыңызды шешіңіз, шашларыңызды тараңыз. Деп күбірдене жолыға да ресторанға келгендерді арқандай ұзын арқа Елекей. Сүртпесеңіз, шешпесеңіз, тарамасаңыз, ух, ебермеске боламын. Хух, сонда ықтияр берілген. Мен қолымда, ух, бір кере үйлі бақытта тамақланайын деп мен ресторанның қалын сүсе есігін аштым. Ян-мейен жолымды Елекей бұды. Явық, ресторанда пелеріп, ярамайды кірмеге. Хух, деп күбірденді ол. Енді де 5 дақиқа барды да, деп қол сәтімді көрсеттім мен. Сен сыпыраға еткенше, олтырғанша, дақиқалар озаяқ, деді қылы да қишаймайын Елекей. Ықтияр берілген бізге. Ух, сүйсем жіберемін, сүйсем жібермеймін. 5 дақиқа қалған болса, жібермеске боламын. Мен қолымда. Хух, жібермеге де боласың да. Боламын, ем Елекейдің бір елі мұйы жиырылғанда бүгілген бармақтай көпті. Басын сілтегенде шал аттың құйрығының қылындай юқа шашлы күл түсілі кекелі оң көзін қияла қаплады. Тек жіберек түгілмін. Неге екен? Мұйығың ярамайды маға. Ресторанға келгенлер көбісінше мұйықларын жоғарыға ширатадылар. Ем артын сыра Елекей төс кісесіндегі кеспілі карандашын шығара беріп аясында пышақтай оңлады да абады үйреңкі қашылаш-қашылаш сызғышылады. Хух! Сенің миың ширатылмаған. Солды да жібермейікпін. Сөйтіп арқандай ұзын арқай кісі Елекей қолындағы қара қарындашыман абады үйреңкі қашылаш-қашылаш сызғышылады болды. Әлемет ауру. Тісіңіз ауырғаны бар ма? Ой, құдай ерек сақласын сол аурудан, дейсіз сол ма? Кенемді мен өнітіп айтайық тұлыман. Неге десеңіз? Менімін болған әлемет түрленісілер тіс аурудан басланды. Сол күн түсім ауырып докторға келдім. Доктор көп ойланмай 32 тісімнің біреуін суырды да алды. Яғымды ұслап,
ondan çıkıp baraya atırgan yosuğumda Gülsüm rastı. Şalam, dep kolumdu götürüp salamımdı berdim men. Gülsüm basın oynaklı izedi. Uvay, söytüp bir kere zauklandır tağam yeni, dep batlak gözlerin kumur avdarıp, kalın boya uyağılgan kırpıkların kalktı Gülsüm. Aldın sırıldavuk yalkulu davazın ben salam salam dep meni bir tastarlı pişedeyi görüp salamla satan edim de. Gülsüm mağa köpten yaray tağan edi. Körgün sayın men onu köl yağağa körniske şaqıra tağan edim. Ayş, sonday sırıldavuk yalkulu davazın ben sen kurtkalardı ölükke şaqır. Yaşav közüne suklanmağa süye tağan kızlardı körniske sonday sırıldavuk davazman şaqırmay tağan. Дей таған еді Күлсім, қаны бөрткен қызыл ярадай ұртын бөрттіріп. Ақшамда елғышқа шығаршың ма? Деп күнделік тілегімді айттым мен мұна елда. Қаратағы әлдің әлеметлігіне, мұна ел Күлсім ерімдерін ялқылы емшейтпеді. Зауқланып кетіп, шапай қағып, ерінде шоршыды. Тамам көгөршіндей шоршып-шоршып, маға қарап, ерғылағандай көрінді. Aksamda yalğızqa şığarman, dedi ol yayma şılaq, yılmayıp. Uvay, seni minen bugün yalqayaq tuğulsın, tamam multik-pultik de söyleysin. Oyun zauqtın közün sürmege bolayağıken seni men. Aşe, oynap külüp yaşamasan, dünyada ne göreyeksin? Söytüp sol kün külsün men, aksam tüsüp, köl yağada körünüske, bade salıp, men kuluqqa yettim. Şalam aleykum, dedim men indirelük söpöşke. Sensin mi prokuror? Sağa bugün ne boldı? Dep basını şalkaytıp, kursağın şığarıp, zanırauk davazıman sarkıldadı İndirali Küsepoviç. Em artın sıra kasların tüyüp suslandı. Endigi oynaysın menimen panimayış. Soma! Sağhozdın direktörü İndirali Küsepoviç menim turaşıl hasiyetimdi selekelep mağa prokuror dey tanedi. Men tajel kılığımdı salıp, Söz qaytarayaq bolıp ağzımda aşayaq bolu edim. Suurılğan tisimning yeri biz ben şanışqanday ağırdı. Men ağzımdı yanme yan yapbağa kerekli boldım. Вот, söйтпеге керексің, понеш. Meni sıylamasan, должностьimdi sıyla. A to men bir desem, sen iki deysin. Men bir söz aytsam, sen iki söz aytasın, понеш. Tisimning ağırlığı mıqayat ta şekimi qağa berdi. Men amalsızdan Yağımdı ıslap, basımdı tömen saldım. Basımdı tömen salasın, znaşit uyalasın, soma. Dep, akıl üretip söyley berdi İndirali Küsepoviç. Tak şto sonda ikramlı bolsan, eli sürüstü koysan, kelekte men seni bölüktüm, upravlayışı etpegi bolarman. Tağı da bir maslağatım, menimen oynaqla manlaspa. Patşinnen ilarım esitseler, külerler panyaş. Сөйтіп тісім менім саулай юма ұрды. Индирали Күсепович менімен аманласса, мен үндеме яғымды ыслап, басымды омырауыма емін. Индирали Күсепович әдеттегі қылығын салып, ақыл ятақсып сөйлесе, тісімнің ауруы мұққаятта шанышып жүрегіме тиеді, мен аузымды аша алмаймын. Тек ақсам сайын, көл жағада Күлсіммен көрініскен сәтлерде тісімнің ауруын мұтамын. Mutup sarınlar yırlayman. Alma betli arvun, kışkene işin, bir keşede tüşüme üşene işin. Uvay, tamam multik-pultik de yırlaysın, deyip zauklanadı Külsüm. Seni minen kötere yalkayak tuğulsın, tağda yırlaş. Emmen kertik tüsümmen yırlap oyumdu bildiremen. Köl yağadı boylap, egilgen terek. Bu yürüşten payda yok, kavuşpak kerek. Ха-ха-ха деп зауқланып, шоршы беріп, шапай қағады Күлсім. Әне, сүйтіп, сүйсеңіз, инаныңыз, сүйсеңіз, инанмаңыз, саулай ема озды. Емадың соңындағы иінда Индирали Күсепович менімен ауызы толып мақтады. Көтірді түрленген, понимаеш. Саламымды қайтармаға ұяла таған, сондайда икрамлы егіт болған. Ауызын ашып, сөз қайтармай таған егіт болған, понимаеш, деді ол менім ақымда. Sonundan beri günler tavdan tımılağan uvaq taslarday tığıra berdiler. Üşünümün de savhozdın direktörü meni upravlayışı etti. Aydı kız Külsüm bolsa, menim kıskayaklım boldı.
Суырып алынған тісімнің орнына мен ендігі алтын тіс отыртқанмын. Кенем де ертен сайын қысқай ақылымды шай шіртпеге тұрғызған сайын, денім шауыма, шайлам шылуым, деймен мен пышылдап сөйлеп, кертік тісілі шағымды еркелеп. Шүтлі шайды шымыр тағы, күлсім шегі қатып, сақ-сақ етіп күледі. Ақ құсынлы ұядан ұшқан көгершіндей, ақ төсектен ұшып тұрады да, менің мойныма асылады. Тағы да сөйтіп сөйлеші, зауқландырашы мені, деп жайыма шуақ келмайады ол менімен ойнағысы келіп. Увай, тама мультик-пультиктей сөйлейсің, ойнитіп сені мен яшаумаға еліміктей еңіл, ойыншықтай зауқлы болып көрінейек. Мен болсам, мұйық мұртымнан күлімсіреймін. Екінші тісім ауырғанды сақлаймын. Сол заманда менің икрамлығымды, ұялшамлығымды, үндемесілігімді райондағы ең де өрметлі адамдар айтарлар. Мені директор етпегі де боларлар. Ауылдағы ең де ярасық, еңіл елпу қызлар менің «Шалам алейкум, қай чешіңіз?» дегенімді есітіп, сақ-сақ етіп күлерлер. Ең де еңіл, ең де ойнақлы, мультик-пультик кинодағы ярасық яшау менімен байланыслы екен дегенді ойларлар. Бәлі ұлдасылар, сонымен біздің бүгінгі берулеріміз соңына келділер. Оны сізге деп әзірлегендер журналист Алимат Матакаева, звукорежиссер Ансар Кубанов.